Оңтүстік Қазақстан облысы Арыс қаласының 90 пәтерлі көпқабатты үйінің тұрғындары баспанамыз бес обадағыдай құлап қала ма деп қауіптеніп отыр. Сөздерінше тұрғындар келісіммен үйге жаңғырту жасалады деген билік 2 жылдан кейін сөзінен тайқып енді жаңғырту емес, сейсма күшейту жасалынады деген көрінеді. 3 жыл бойына әкімдіктің уәдесін күтуден шаршадық деген тұрғындар бүгін шу көтерді. Жаңбырдың жауған салдарынан түнде үйді жинаймыз, кептіреміз, бесполезно. Ол ағат дадан аққан су. Арыстағы көп қабатты мына үйге мемлекеттік бағдарламамен жаңғырту жүргізіледі дегенді естіген тұрғындар қуанғанымыздан келісім бердік дейді. Алайда бір емес 2 жыл өткенде билік жаңғырту емес, үй сейсма қауіпті жағдайда болғандықтан күшейтілу бағытында күрделі жұмыс жасалады деп хабарлаған көрінеді. Жөндеуі әлі жүргізілмегенін айтқан тұрғындар баспанамыз құлап басып қалады ма деп қорқатындықтарын айтады. Қорқынышты. Түнімен түрге отыратын болдық. Осы ең соңғы 3 жылдың ішінде біз де ұйқы жоқ. Аспаннан кәдімгі қар, жаңбыр, су, шыдамның да шегі бар. Ешқандай бізде әкімшілікте бізді қабылдамайды, біздің сөзімізді тыңдатпайды. Өзіміз түнімен ұйықтамаймыз, қорқамыз, қаяғынан құлап қалар екен осыдан деп. Әкімге жаз деді, жаздым, апардым, бәрін апардым, анау замына да апардым, бәрін апардым, ешқандай результат жоқ. 500-дей тұрғыны бар, 90 пәтерлі мына сейсма қауіпті үйдің бірқатар тұрғындары баспанасын тастап, туыстарының үйіне көшіп кеткен. Ал барарға жері қалмаған басқа тұрғындар болса, үреймен өмір кешіп жатырмыз дейді. Халық жиналған орынға келген тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміндегілердің айтуларынша, жаңғырту бағдарламасына ұсыну жұмыстарына 1 жыл уақыт кеткен, ал тағы 1 жыл қаржы күтумен болдық дейді. Бір жағы жаңғыртудың қайтарым қаржысынан қашқан тұрғындардың пікірін ескеріп, оның үстіне зерделеу барысында үйдің сейсма күшейтуді қажетсінетін анықтаған билік мемлекет есебінен толықтай тегін жасалатын күрделі жөндеуге тоқтапты. Биыл біздің жоспарымыз, биыл ләж болса, жәнде бірінші жаршылыққа дейін жобасын дайындап, олыстан келесі жаршылықта ақша қару болмаса, келесі жыл басында ақша қаржы қару бойынша ұсыныс енгізілетін болады. Сонда яқы мамандар шатыры мен жертөлесі толықтай істен шыққан әрі бір қабырғасында жантаю белгісі анықталған бұл үйге күрделі жөндеу жасалмайынша қауіп бар екенін жасырмайды. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Оңтүстік Қазақстан облысы.